кәсіподақта тындырымды тірліктер атқарылуда биыл 12 екінші наурызда үкімет кәсіподақтар федерациясы арасында 2021 23 жылдарға арналған бас келісім жасалды бұл ретте әріптестік аясында кәсіподақ қызу жұмысқа кірісті нәтижесінде еңбек даулары мен жалақы қарыздары және жұмысшылардың мүдделерін көздейтін 15 мәселе енгізілді олардың басым бөлігі оң шешімін тапты кәсіподақ атқарған жұмыстарға тоқталып өтсек биыл комиссияның 16 алты отырысы өтті сондай қалада 1505 мекеменің ұжымдық шарты тіркелді. Осы ретте 7 онлайн, 83 офлайн форматта кездесу өтті. Кездесулерге 1425 кәсіподақ мүшелері қатысып, өздерін толғандырып жүрген 67 сұраққа жауап алды. Сонымен қатар татуласу орталығында жыл басынан бері 91 адамға тегін кеңес берілген. Оның ішінде 35-і еңбек дауы, ал 35-і әлеуметтік мәселелер. Оның шешімін тапқандары 54 Бұтымгершілікпен сәтта аяқталғана 19 қазақстан республикасы медиация туралы заңына сәйкес кәсіподақтар федерациясы мен жоғарғы сот арасындағы меморандумға негізінде 2018 жыл он сегізінші жылы кәсіподақтар ғимаратында орталығы өз жұмысын бастап кеткен болатын 2019 жылдың басында кәсіподақтар бірлестігі мен орталық аралығында өзара ынтыма негізінде меморандум жасалды осы меморандум аясында орталықта кәсіподақ мүшелеріне жүйелі түрде құқықтық көрсетіліп отырады